Абай поэмаларының саны 3. Олар 1887 жылы жазылған «Масход», «Ескендір» және аяқталмаған поэмасы «Әзімнің әңгімесі». Поэмалардың көлемі шағын және олар түгелдей шығыс тақырыбына арналған. Бұл 3 эпикалық туындының барлығы да идеялық түйіні жағынан ақын өлеңдерінде жырланып, дәріптелген, қара сөздерінде де айтылған адамгершілік, ізгілік ойлармен тығыз байланысып жатыр. Мәселен, «Масход» поэмасында ақын кейіпкерінің ой толғамы, іс-әрекеті арқылы елді ардақтау идеясын көтереді. Масход шаһар сыртында жүріп, ұрылардың зорлығына ұшыраған бір бейтаныс шалды құтқарып алады. Шал оған жақсылығы үшін 3 түрлі қасиеті бар 3 жеміс ұсынып, қалағаныңды ал дегенде, Масход қызыл жемісті таңдайды. Мұның себебін сұраған шалға ол өзінің ақ адамды ақылды ететін және сары байлыққа жеткізетін жемістерден бас тартуын айта келіп: «Қызылды жесем, мені әйел сүйер, арамдыққа жүрмесем, не жан күйер. Ұрғашыда көп жан ғой досым болса, деп едім бір пайдасы маған тиер. Ері ашу айтса, әйелі басу айтып, отырса бұрынғыдай жау бола ма? Соны ойлап қызыл жеміс мен таңдадым, берсеңіз жемек болып, бел байладым», деп өз шешімін байыпты түсіндіріп береді. Поэмада әйелдің қоғамдағы орны, отбасындағы бірлік ынтымақты орнықтырудағы рөлі осылай ардақталған. Шығыс поэзиясының алыптары Фирдауси, Низами, Науауи және басқа да ақындардың Ескендір патша жайындағы туындылары мен олардағы патшаны ақылды, жеңілмейтін қолбасшы етіп бірыңғай дәріптейтін идеялармен Абай жақсы таныс болған. Сондықтан ол Ескендір жайлы аңыздарға басқаша қарап, оны тарихи шындыққа сай өзгеше танытуды мақсат тұтқан. Абай ұғымында Ескендір патша әлемді жаулап алуды мақсат еткен, талай жұртқа зобалаң туғызған қанқұйлы озбыр ел билеуші. Сондықтан ақын поэманың бастауында-ақ: «Осы жұрт Ескендірді біле мекен, Македония шаһары оған мекен. Филипп патша баласы ер көңілді, мақтан сүйгіш қызғаншақ адам екен. Филипп өлді, Ескендір патша болды, жасы әрең 21-ге толды. Өз жұрты аз көрініп көршілерге көз алартып қарады оңды солды», деп кейіпкерін жағымсыз тұрғыда мінездеп, оқушыны оның қанқұйлы сұмдық ойымен таныстырады. Поэма сюжеті негізінен бір оқиғаға құрылған. Ол Ескендірдің кезекті бір жорықтан соң шаршап шалдығып келе жатып, бұлақ сағасындағы алтын қақпаға тап болу жайы. Бұлақтан мейірімін қандырғанына қанағат тұтпаған Ескендір алтын қақпаны ашып, қаланы алғысы келеді. Дүниеге құныққан, көзін қан басқан оны тіпті күзетшінің бұл құдайға бастайтын қақпа деген ескертуі де тоқтата алмайды. Күзетші оның сый қылып белгі болар бір нәрсе бер деген арсыз тілегіне орай оған орамалға түйеулі адамның көз сүйегін ұсынады. Ақылсыз қарау патша сүйекті көріп, көңілі толмай, әрі істің мәнісін бажайламай, ашуланып, оны лақтырып жібереді. Ақын осы тұста оқиғаға тың кейіпкерді Аристотель дананы қатыстырады. Манадан бұл оқиғаны сырттай бақылап тұрған ол, ханға айтты: «Қасиет бар бұл сүйекте, көзіңе көрсетейін, хабардар бол», деп сыйлықтың адамның көз сүйегі екенін, пенденің тіршілікте дүниеге тойымы аз болатынын, өлгенде ғана тыншитынын айтады. «Сіз де бұдан ғибрат алыңыз», деп патшаның қателігін бетіне басып, оны астамшылық пен озбырлықтан тыйылуға, қанағат етуге шақырады. Поэмада міне осылай Ескендір патша мен дана Аристотель бір-біріне қарама-қарсы алынып суреттеліп, бірі зорлық пен даңғойлықтың, тойымсыздықтың, екіншісі ізгілік пен әділдіктің сара белгісі ретінде танылады.
Бұдан Абайдың ізгілікті, парасаттылықты ардақтаған гуманизмі көрінеді.